түйеге және велосипедке кеміні бәлемді кезген саяхатшылар астана қаласындағы халықаралық экспо 2017 көрмесіне жетті Швет кристиан бодегрен мен армяндық артур аганянның бір жылға жалғасқан сапарларының соңғы нүктесі еліміздің елордасы болды 5 мұнға жуық шақырымды жүріп өткен кезде журналистермен кездесіп қызықты оқиғалармен бөлісті моря я путешествие и это было действительно швеция саяхатшысы кристиан бодогрен астанаға түйемен жетіпті монғол жерінен сапарын бастаған ол қазақстанға дейін бес мың шақырымды жүріп өткен жиһангезге әсіресе қыс мезгіліндегі қазақ даласының үскірік аязына төтеп беру қиынға соққан дегенмен жергілікті халықтың көмегімен қиын күндерден аман есен өткендігін айтады бір жылға созылған сапары барысында кристиан қазақ халқының қонақжайлылығы және мейірбандығымен жақсы таныс үлгеріпті мне кажется что действительно меніңше қазақ халқынан көптеген жақсы қасиеттерді үйренуге болады себебі саяхат барысында мен өте жақсы адамдарды жолықтырдым әсіресе алматылық досым маған көп көмек қолын созды егер де сол жолдасым болмағанда мен көп нәрсені білмей түсінбеуші едім бұл кристианның осымен үшінші саяхаты ол моңғол жеріне барып одан кейін еліміздің Каспи теңізі жағалауында көріп қайтқан швециялық жиһангез халықаралық көрменің болашақтың энергиясы тақырыбына арналғандығы өзекті әрі маңызды екендігіне де тоқталды себебі ол экспедиция кезінде күн сәулесінен қуат алатын көптеген панельдерді қолданғандығын айтты Мен қазір қазақстанға келдім астанада болып жатқан экспо көрмесінде тамашалап шықтым менің ойымша көрме өте жоғары деңгейде өтуде сіздер өте, өте, өте жақсы дайындалыпсыздар мен жасыл энергетика жайлы көп ақпарат алдым қоршаған ортаның ластануы туралы қажетті дүниелерді ашық көрсетіпсіздер әсіресе қазіргі біздің жер шарымызда болып жатқан проблемалар маған өте қаттынады ұнады әсерім жоғарғы деңгейде экспо көрмес аясында қазақстанға саяхат жасауды бел буған тек кристиан ғана емес сонымен қатар жиһангез артур аганян армениялық саяхатшы сапар барысында қазақ халқының келген қонақты құшақ жая қарсалуын, алуын дастарханын жайып күтіп алуын ерекше бағалады сол себептен алаш жұрты басқа елдерге қарағанда айрықша дейді ал көрмеде армяндық саяхатшы артур аганян қазақ халқының және салт дәстүрімен қатар тұрмыстық жағдайымен де жақын таныспақ маған қазақтың қонақжайлығы өте қатты ұнады сырттан келген адамдарды жатсынбай жақсы қарым қатынас орнатуды қалап тұрасыздар және адаммен әдемі сөйлесесіздер осы қарым қатынас арқылы адамға бір ерекше күш пен ақыл береді осы маған өте қатты ұнады. бүгінгі күнге дейін саяхат жасаған елдердің ішінен қазақ елі маған қатты себебі осы елдің халқы рухани бай адамдар дінді мәдениетті салтты өте жақсы ұстанады алдағы уақытта алаш жұртынан білген түйгендерім қажетіме жарар демекпін айта кету керек бір апта бұрын экспо он жеті көрмесіне грузиялық велошабандоз Нодар биридзе келіп кеткен болатын оның жоспары әлемнің отыз еліне саяхаттау нәтижесінде елордамыз астана қаласында өтіп жатқан халықаралық көрмені тамашалауға келген шетелдік саяхатшылардың қызығушылықтары күннен күнге артуда анар қанатқызы дастан шанин бірінші қарағанды телеарнасы